5-ші сессияның депутаттары 2019 жылды қорытындылады. Биыл олардың қарауына 77 заң жобасы жіберіліп, оның жыл соңына дейін тек 36 бекітілген. Олардың барлығы дерлік жыл бойы қызу талқыға түсті. Ал депутаттар уәкілетті орындарға жолдаған сауалдар халықтың бас ауыртар мәселесін шешкен. В работе мәжілісі, безусловно, очень важна роль депутатов. Мәжілістің жұмысында депутаттық сауалдардың рөлі айтарлықтай зор. Олардың бәрінен бұрын халықты мазалайтын мәселелерге қатысты жазылады. Осы өткен кезеңде үкіметке 100-ден астам депутаттық сауал жолданды. Депутаттық сауалға берілетін жауаптардың да саны артты. Мәжілісмендер мақтау естігенмен кейбір жауапты орган өкілдері таяқ терін сезіп сескеніп отырды. Нұрлан Нығматулин бір қатарының жұмысына қатысты сын ескертпесін аямай айтты. А вы кто должен блокировать? И самое главное, кто должен выявлять, вы вот потеряли полностью сегодня контроль над этим. Потому что одно осталось в одном ведомстве, рычаг остался там, у вас осталось только, что называется, на бумаге. Что нужно для этого, чтобы быстрее привести все в одни руки, отдать вам, и вы отвечали бы в стране за это? Мәжіліс төрағасы жаңа жылда да атқарылатын жұмыс көптігін ескертіп, мерекеден кейін мәжілісмендердің барлығы бірден бекітілген кестеге сәйкес өңірлерге іссапарға жіберілетінін мәлімдеді. Меруерт Ахан, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.